Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы сүйікті жазушы. Жаңа сөздер. Сүйікті, любимый, дүниеге келу, родиться, появиться на свет, жазушылар одағы, союз писателей, қызмет атқару, работать, служить. Жаңа сөздерді сөздікке жазып алыңдар. Тыңдалым оқылым тапсырмасы. 5-ші тапсырма, 34-ші бет. Мәтінді тыңда, түсініп оқы. Белгілі балалар жазушысы Бердібек Соқпақбаев 1924 жылы 13 қазанда Алматы облысы Нарынқол ауданы Қостөбе ауылында дүниеге келген. Осы жерде мектеп бітірген. Ол 14-15 жасынан бастап өлең жазған. 1949 жылы Абай атындағы Қазақ педагогикалық институтын бітіріп, туған ауылында мұғалім болып жұмыс істеген. Ол Жұлдыз, Балдырған журналдарында да жұмыс істеген. Қазақстан жазушылар одағында түрлі қызметтер атқарған. Бердібек Соқпақбаев балаларға арналған пьеса, көптеген бірнеше киноға сценарий жазды. Бұлақ атты өлеңі 1950 жылы Пионер журналында жарияланды. Жазушының Бақыт жолы, Алыстағы ауылда, Балалық шаққа саяхат, Дала жұлдызы, Аяжан, Жолда, Менің атым Қожа, Өлгендер қайтып келмейді, Қайдасың Гаухар және тағыда басқа шығармалары бар. Бердібек Соқпақбаев балалардың сүйікті жазушысы. Бердібек Соқпақбаевтың Менің атым Қожа повесі алғаш рет Мәскеудегі детская литература баспасынан орыс тілінде жарық көрді. Кейін француз тіліне аударылды. Менің атым Қожа повесі 30 тілге аударылып, дүние жүзіне тарады. 1963 жылы Қазақфильм киностудиясы осы повесть бойынша сценарий жазып, көркем фильм шығарды. Фильмнің режиссері Абдолла Қарсақбаев. Менің атым Қожа фильмі Францияның Кан қаласында өткен халықаралық кинофестивальда арнайы сыйлыққа ие болды. Менің атым Қожа фильмін үлкендер де, балалар да қызығып көреді. Бұл фильм барлығына ұнайды. Оқылым тапсырмасына байланысты дескриптор кестесі. Мәтінді оқиды 1 балл. Бердібек Соқпақбаевтың кім екенін түсінеді 2 балл. Мәтінді оқу барысында орфоэпиялық нормаларды сақтайды 2 балл. Жазылым тапсырмасы 4-ші тапсырма 34-ші бет. Бердібек Соқпақбаев кім деген сұраққа жауап беріп, диаграмманы толтыр. Жазылым тапсырмасына байланысты дескриптор кестесі. Сұраққа жауап береді 1 балл. Диаграмманы толықтырады 3 балл. Жазылым барысында орфографиялық нормаларды сақтайды 1 балл. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар оқушылар.